Ассалаумағалейкум сүйер қауым. Міне бүгін мал базары 8 айдың 20-сы 2022 жыл. Назарларыңызға малдың бағаларын сұрап ұсынатын боламыз. Біздерден жақсы видео, сіздерден лайк болсын. Міне сауда жүріп отыр. Қанша отыр Ержан тоқтылар? 40-тан дейді бағалары. Сауда бар дейді. 40-тан кетті бір бас. Ақша тапқанды керек. Әне. Қанша бағалар? 17-тен. 17-тен. 17-тен дейді. Ешкі қазір ем ғой, күз кезі. Семіз жақсы әйбат. Немене еркегіндегі 70 сұрап тұрған жоқ. 60-қа бере саламын. Еркек қой. Пішілген таза. Еркек қой алыңдар, еркек қой міне, таза. Пішілген еркек қой алыңдар міне. Еркек қой дейді, 60-қа берем дейді. Аман қалайсың? Қой, шығарайын деп жүрсің бе? Қаншадан дейді? Тоқтылар қаншадан дейді? Тоқтылар 45 деп. 45-тен дейді, семіз тоқтылар жақсы. Мен сұрап тұрмын. Сек. Қанша? 2,5 жасар, а? Сек. 75-тен дейді. Арзанда саулық 65. Ар жағындағысы 65 мың. Video бар ма негізі? Міне видео қосылар. Мынау қанша бергісі? Қой. 70 дейді бергі ақ. Семіз екен. Тамаша. Мынау сары қанша? Білмедім. Сіздікі 65. 65 дейді. Бағасын білмей тұрғаным ба? Сарыны. Ішінде. Үш туған ғой 70-ке кетті, сатылып кетті. Қойлардың бағасы жақсы қойлар 60-70 деп сұрап жатыр. 65-ке беріп жатыр. Мынау лақтар 17-тен дейді. Малдың бағасы осылай болып тұр. Осы каналға тіркеліңіздер, лайк басып кетіңіздер, қоңырауды басып қойыңыздар. Алда келесі видеолар жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыздар.